Отандық кинотуындылардың саны уақыт өткен сайын көбеюде. Кеше Алматыдағы кинотеатрлардың бірінде «Брат или Брак» атты отандық киноның алдын ала көрсетілімі өтті. Бұл жаңа туынды несімен ерекше? Сюжетке назар аударайық. «Брат или Брак» кинотуындысы көрермен назарына ұсынылды. Фильмге Нурлан Сабуров, Дәурен Серғазин, Құралай Анарбекова, Тәуекел Мүсілім, Абу Насыр Серіков сынды актерлар түскен. Айта кету керек, бұл комедиялық жанрда түсірілген фильмнің продюсері актриса Құралай Анарбекова болса, режиссері Ернар Нұрғалиев. Ал туындының идеясын Алишер Утеф сыныпты. Менің жәнемді әкемнің көп ағайындысы болған, және де ең кенжесі, ол қыз бала. 28 жасында тұрмыс құрды. Сондықтан да мен оның сезімін іштеп танимын. Өте қиын болды, өткені ағалары жаңаға азамат, ер азаматым бар дегенде, ол өте бір қатаң қарайтын еді. Өткені ағаларына әр уақытта кішкентай қыз болып қала береді. 28 жас болсын, 30 жас болсын, әр уақытта кішкентай болып жүре береді. Мой любимый жанр – это мелодрама. Біз алдымен фильмнің сценарийі дайын болған соң актерларды таңдадық. Мысалы, Тәуекел Мүслімді Құралайды өзі ұсынды. Алдын ала рөлді лайықты сомдап шығады деп актерларға хабарласып шақырдық. Кез келген түсірілімде қиын трюктар болады. Солардың көбісін каскадердің көмегінсіз өздері алып шықты. Бұл менің комедиялық жанрындағы түсірген алғашқы фильмім. Оқиға желісі бойынша бұрынғы жігітінен көңілі қалған Ғауқар есімді бойжеткен басты кейіпкер Айдармен танысып, бір көргеннен бір-біріне ғашық болып қалады. Алайда қыз оған тұрмысқа шығу үшін күйеу жігіт сүйіктісінің ағаларынан рұқсат алу керек. Ал Ғауқардың бір емес 5 туған ағасы бар. Айдар үшін бұл оңай шаруа емес. Комедиялық жанрындағы фильм көпшіліктің көңілінен шыққан көрінеді. Көңілінен шықты, өзім көптен күткен фильмдерінің бірі. Өте сапалы, романтикаға толы, әдемі, бестеген баға берем. Мен Дәуренді біріншіден коммерциялық кинода алғаш рет көруім, себебі оған дейін типқананы тарихи фильмдерде көргенмін. Мен үшін Дәурен жаңа қырынан ашты. Прикольная комедия, очень. Маған фильм ұнады. Режиссер мен продюсерді құттықтаймын. Актерлар да рөлдерін жақсы сомдап шыққан. Киноның алдын ала көрсетілімінен соң бақ өкілдері үшін баспасөз конференциясы өткізілді. Онда фильмге түскен актерлар көрермендердің сұрақтарына жауап берді. Жаужетін баладан кейін әрине өте танымал Қорлан образы танымал болды. Одан кейін шектеліп қана қоймай актриса болды. Өткені өздеріңіз білесіздер, актрисаның ғұмыры өте қысқа. Сондықтан да мен бір 10 жылдан кейін режиссерларға немесе продюсерлерге шектеулі болмай, өзім қалауыммен жұмыс жасағым келді. Комедиялық жанрда түсірілген «Брат или Брак» фильмін көргіңіз келсе, кинотеатрларға асығыңыз. Нұрбек Есімхан, хедлайнер.